Алматының шеткі аудандарын дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Қалада 2021 жылға дейін 23 шағын ауданда су және кәріз құбырымен қамту аяқталады. Ал көшені жарықтандыру көрсеткішін 100%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Оған қоса жолдардың сапасын 75%-ға дейін жақсарту да стратегияда айтылған. Сондай-ақ жаңа Алматыда саябақтар мен халық демалатын орындар көптеп пайда болады. Қала басшысының халыққа ұсынған 2050 жылға арналған даму стратегиясы әлі де ел талқылануында. 2,5 айдан кейін қабылданатын бағдарлама алматылықтардың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған. Мен ойлаймын, өте дұрыс деп. Әрбір микрорайон, әрбір аудан, 8 ауданымыз бар ма? Сол 8 ауданда орталықта мысалы қазір Алмалы мен Медеу ауданы ғой, орталық деп санаймыз. Бұларда не бар? Жақсы, бүгінгі заманауиға сай. Соның барлығы бүткіл бөлінбей шеткі аудандардың барлығында болу керек. Мысалы үшін барлығымыз түсеміз, Алматы Қазақстанда біреу ғана ғой, дүниежүзінде біреу ғана Алматы. Сондықтан бір қаланың өзін бөлсек, мынау орталықтағы адам, мынау төмендегі адам, мынау жоғарыдағы адам деп. Қабылданғалы отырған Алматы қаласының 2050 жылға дейінгі даму стратегиясын қолдаймын. Бұл Алматы үшін аса маңызды құжат дерегін. Себебі біздің қалада өзгелерде жоқ үш ерекшелік бар. Алматы жоғарымен төменге бөлінеді. Бұл тек тауға қатысты дүние емес. Төмен жақта аз айлық, арзандау баға, өмір сүру сапасының төмендігі байқалады. Бағдарлама осындай кедергіні алып тастауға бағытталған. Қала бірдей даму үшін қолға алынып отыр. Оны халық түсініп талқылауға қатысуы керек. Орталық аудандарға ғана емес, тек шеткі аудандарға да көп ақша бөлу қажет. Себебі барлық аудан бірдей дамыған дұрыс деп ойлаймын. Себебі көп адамда шет аймақта тұрады ғой. Орталықта тек көп адамда жұмыс істеуге ғана келеді. Міне, көл кептесе сол себептен болады деп ойлаймын. Сондықтан шет ауданды бірінші дамытайық. Барлық 8 ауданға бөлсін, иә. Тұтас. Өйткені адамдар барлық жерде тұрады ғой. Жарет мына жақтар бизнес райондар, бірақ сол жақтарда да адамдар тұрады ғой. Ол жақта да адам жүреді.